Сәлем, сәлем, достар. Review News-те сіздермен қайта қауышқаныма өте қуаныштымын. Енді күнделікті сағат 17:30-да сіздерге шоу-бизнес жаңалықтарын жеткізетін боламыз. Эфирде мен Ержан Мұхатаев. Review News 2 қыркүйекте Алматыдағы орталық стадионда өтетін Көк студия фестивалінің басты ақпараттық серіктесі. Күздің ең ауқымды музыкалық мерекесінде өнер көрсететін әртістер біздің студия қонағы болады және фэш жайлы қызықты сюжеттер күтіңіздер. Ең бастысы, сатылымда жоқ билеттерді сыйлайтын боламыз. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Мақпал Исабекова VS Мираж Жүгінісов. Қос әнші бір сахнада тыңдарман санымен жарысты. Серьезно? Екі жаста? No comments. Кім жеңді? Мақпал ма, Мирас па? Төреғали Төреәлі ізімен Қайрат Нұртас неге жол ережесін бұзып, оңай сытылып шықты? Әншіге қанша айыппұл салынды? 2 қыркүйекте орталық стадионда Көк студия фестивалі Алматы өтпек. Хедлайнер Джахалип. Будет классно. Будет отлично. Будет много песен и много хороших артистов. Review News Көк фестке 2 билет ойнатады. Асха Принц, Гетто Докс, Мақпал Исабекова, Мираж Жүгінісов, The Queen бір сахнада. Атаңызға айналған әншілер мен жас орындаушылар ауқымды опен-эйрде батыл ұйымдастырды. Музыкалық фестивальдің қызықтары жайлы Гүлдана Мұқан айтып береді. Кезінде Гетто Докс тобының атағы жер жарып жатқанда, The Queen небәрі 2 жаста болатын. Мақпал Исабекова суперстарда хит болған кезде, Мираж Жүгінісов балабақшаға барып жүрген еді. Ал бүгін бұл әншілердің бәрі ортақ бір сахнада кездеспек. Old School мен New School арасында батыл. Серьезно? 2 жаста? No comments, я просто... Ескі және жаңа хиттердің бір сахнада шырқауына себепкер Қазақ ностальгия фест шарасы. Ауқымды опен-эйрде біраз уақыт сахнаға шықпай жүрген әртістер жиналды. Соның бірі Мақпал Исабекова. Еске салсақ, әнші бір жылдан бері декреттік демалыста отыр. Декреттік демалысыңыз қашан бітеді? Негізі балам енді ғана бір жасқа толды, әлі емізулі, сондықтан гастрольге шығып жатсамда қазір өзімен бірге алып жүрмін, ол кішкене қиынға соғып атыр. Old School мен New School бір-бірінің музыкасын тыңдай ма? Қос тарап әріптестерінің шығармашылығына қандай баға береді? На самом деле у нас сейчас большой уровень. Отандық музыка қазіргі таңда жоғары деңгейде. Бұл жас өнерпаздардың арқасы деп ойлаймын. Бір қуантарлығы хип-хоп қана емес, инди-поп жанры қатты дамып жатыр. New School артистер тыңдайсыздар ма? Да. Әрине-әрине, қазіргі музыканттардың тәрбиесі ұнайды. Трендті сезіне алады. Батысқа еліктемей-ақ өзіміздің музыкамызды жасап жатыр. Топ 3 сүйікті әншіңізді атаңызшы New School-дан. Ну, Скриптонит, Джакалип, давайте The Queen, да? Мираж Жүгінісов, Садрадин деген жас жігіт, өте ұнайды. Дауысы да керемет, әндері де, музыкасы да өте керемет, мағыналы, сапалы. Метис тобының әлі күнге дейін хит болуына бір құпия бар ма? Есть просто песня. Шын көңілден жазылған ән ғана ұрпақтан ұрпаққа жетеді. Талай жылдық жетістіктің құпиясы осы. Осы жылы Чайки трегі қайтадан iTunes-ты топ 100-дікке кірді. Оған не себепте ойлайсыз? Тот трек, про который вы говорите... Сез айтып тұрған трек ол түпнұсқаға жасалған ремейк болатын. Оны біздің рұқсатымызбен Тумен деген жас музыкант жасады. Туменге алғыс. Қазір каверлер хит болған сияқты. Біздің де ескі әніміз бір жаңғырды. Кеш 6 сағатқа созылғанына қарамастан, тыңдарман тапжылмай сүйікті әншілерінің өнерін тамашалады. Кештің басында Old School сахнаға шықса, концерт соңын жастар аяқтады. Атаңызға айналған жұлдыздар мен музыкаға жаңа леп алып келген жас таланттардың өнеріне куә болдық. Бүгінгі кешке келген әрбір тыңдарман ностальгияға бөленіп, New School-дың да вайбын сезігені сөзсіз. Блогерліктен әншілікке бірақ қадам. Анель Кенжібекова вокалдан дәріс алып жүр. Демек, бұл жақында жаңа трек жарыққа шығады деген сөз. Анель сторисына ән сабағын ғана емес, әлде кімнің құшақ-құшақ гүлдерінде жүктеп жүр. Сонымен Кенжібекованың көңілін аулап жүрген сері кім екен? Әріптесім Айдана Шалқар айтып берсін.
Алдымен блогер, одан соң актриса, енді әнші. Е, Анель Кенжебекова таңғалдырудан жалықпайт. Сторис жүктеуден де, киноға түсуден де қолы босамайтын ару, енді ән салуды қолға алмақшы. Стористерінен көріп жүрміз, қазір вокалға барып жүрсін. Демек, жақында ән шығарасын, е? Иә. Мүмкін деп па? Мүмкін емес, негізі шын менде уже процесс болып жатыр, екені менде өзім интервьюда айтқан болатын. Бір жыл бұрын өзім сол өлеңді шағырым келді, тағы бір апсайлысы болды, анау болды, анау болды деп сөйтіп ұзаққа созылып кетті енді бір жылға. Енді бұйырса осы жылы міндетті түрде қазір жазылып жатыр. Бұйырса бір айдай уже шығып қалды мүмкін, бір айдың ішінде. Кенжебекованың тосын жаңалықтары болғана емес, бұдан бөлек актриса күн сайын стористерін гүлмен көмкеріп жүр. Қыз көрейік, қыз көретін жігітті біз көрейік деп, Анелиядан гүлшоқтарын толассыз беріп жүрген сері жайлы сұрап көрдік. Сторисінен тағы да көріп қалдық, жиі-жиі букет гүлдер келіп тұрады, егер құпия болмаса кімнен? Анда жеке өмір болғаннан кейін кішкене тоже кішкене не болсын, жеке болсыншы. Өйткені и так уже жеке өмірім андай болып жатыр да. Үлкен болғаннан кейін енді лучше қазір осылай пока құпия болып отырсын. Осылайша сылқым гүлшоқтарын сыйлайтын белгісіз серінің атын атап түсін түсемеуді жөн көрді. Десе де Анельге бақыт тілейміз. Қайрат Нұртас жол ережесін бұзды. Әнші Жамбыл облысы маңында сағатына 200 км жылдамдықпен жүйткіген. Тіпті қарсы бағытта жүріп, тәртіпті өрескел бұзған. Куәгерлердің айтуынша Нұртасұлы Mercedes-Benz W222 автокөлігінде болған. Оқиға 25 тамыз күні орын алды. Енді әнші Төреғалидің ізімен темір торға тоқтылама. Жұлдыздың бұл қылығы көптің қызу талқысына түсті. Әлеуметтік желідегі пікірлер екі тарапқа бөлінеді. Бірі Қазақтың ерке баласына бәрі болады, кешірімді деп жақтаса, енді бірі Төреғали досының челленджін қайталауда деп сөз етуде. Жол қозғалысы қағидасын бұзған әртіс жайғана 10350 теңге көлемінде айыппұл төлеумен құтылып кетті. 80000 долларлық тұлпар мінген қайрошқа бұл ақша сөз болып па? 2-ші 42 күні осы күздің ең ауқымды музыкалық кеші Кок студия фестивалі Алматы өтеді. Сіздер үшін Альфа, Аха, Аршат, Аяу, Қанай өнер көрсетпек. Хедлайнерлер Артик пен Асти және Джахалеп. 8 сағаттық тоқтаусыз музыка, түрлі тосын сыйлар мен диджей Афра Джек. Және сүйікті сусындарыңыз Кока-Кола болады. Осы күз Кок студио фестивалі Алматы арқылы жүртесінде көпке дейін сақталар анық, себебі тоқтаусыз 8 сағаттық музыкалық кеш, ойындар мен түрлі сыйлықтар. Әр қонаққа 2 бөтелке кола сусыны, бірнеше фото аймақ болмақ. Қала берді Грэмми сыйлығының иегері диджей Афро Джек те көрермен көңіл үшін жұмыс істейді. Огромная команда работала над этим процессом. Жобаға атсалысқан үлкен командамыз бар. Әншілерді агенттіктермен, серіктестерімізбен ақылдаса отырып таңдадық. Статистикаға сүйеніп, музыкалық чарттар тізімін қарап, трендте тұрған расымен әндермен мереке сыйлай алатын жастарға тоқтадық. Кока-Кола компаниясы тек қанық дәм, көтерінкі көңіл күй мен әдемі дизайн ғана емес, сонымен қатар қоршаған ортаның қамын ойлайтын, түрлі концепциялар мен стратегиялар ойластыратын бір қадамға алда жүретін бренд. Компания Кока-Кола придает очень большое значение сбору и переработке отходов упаковки. Кока-Кола компаниясы қалдықтарды жинау мен оларды өңдеуге жіті мән береді. 2018 жылдың соңында корпорация біз және серіктестеріміз өндіретін қаптамалардың бәрін жинап, қайта жасақтау туралы стратегия қабылдадық. Ол 2030 жылға дейін жоспарланған. Кола бренді 200 елде жұмыс істейтіндіктен, бұл қоршаған орта мен қоғам үшін пайдалы шешім деп ойлаймыз. Компанияда бастау алған әлемдік жобаның бір бөлігі фестивальда да болмақ. Келген тыңдарман да табиғатқа өз үлесін қоса алады. На этом фестивале будет развлекательная зона. Фестивальде қалдықсыз қоғам атты көңіл көтеру, бой сергіту алаңы болады. Келген қонақтар сол жерде пластиктің қалай өңделетінін көреді. Көрермен велошеттің педалін айналдырып, бөтелкелерді бөлшектей алады. Кейін одан өздеріне сувенирлер, брелоктар жасаса болады. Кейбір бұйымдарды арнайы стендке де алеміз. Кола көп брендтің ішінде өзінің ерекше көзге бірден түсетін дизайнымен де назар аудартады. Дәл осы тематика фестивальде көрініс таппақ. Алаңға қойылатын креативті инсталляциялардың бірі туралы компания өкілдері айтып берді. И я, наверное, добавлю еще один тизер. Бізде бірнеше инсталляция болады. Солардың бірі кіреберісте орналасқан Кока-Коланың логотипі бар, қаны қызыл түсті алып құлаққап. Келген қонақтарымыз сонда суретке, видеоға түсіп, жарқын естеліктермен қайтады деген сенімдеміз.
тректерін тыңдарман жатқайтатын Альфа, Аха, Аршат, Аяу, Канай, кеште унер көрсетпек, хейтлайнерлер, Артик, Асти, Қалайберді, Джакалип. Дорогие алматинцы, құрметті алматылықтар мен қала қонақтары, сіздерді көк-фестке шақырамын. Бірге көңіл көтеріп, ән шырқап, жақсы уақыт өткізіп қайтамыз. 2-42 күні бәріңді Алматыдағы орталық сайында күтемін. Жобаның ауқымын көрсету үшін Кола НТК арнасы Review News бағдарламасымен де келісімге отырды. Маусым айынан тамыздың 31-не дейін экстразон қосымшасы немесе ресми сайтта 2-3 алтын түстес қақпақты тіркеп, болмаса Review News конкурстары арқылы билет тұтып алуыңызға болады. Да, у нас очень классная коллаборация вместе с Review. Я Review News-пен өте сәтті коллаборация жасадық деп ойлаймын. Бағдарламада ұйымдастырылған конкурс арқылы көрермен концертке билет ұтып ала алады. Ол үшін қойылған сұраққа дұрыс жауап беріп, белсенді болу керек. Спасибо каналу НТК и программе Review за выигранный нами билет. Ал дәл қазір Көк студия фестивалі Алматыға 2 билет ұтып алуға мүмкіндігің бар. Review News 2-42 күні танымал әртістердің қатысуымен өтетін күздің басты музыкалық мерекесі Көк студия фестивалі Алматыға еш жерде сатылымда жоқ 2 бірдей билет ойнатады. Жұрт асыға күтіп жүрген концерт Алматыдағы орталық стадионда өтпек. Кеш көркін, Альфа, Аршат, Аяу, Қанайсынды әртістерден бөлек Артик пен Асти де қыздырмақ. Қала берді эксклюзивті қонақ Джа Халип та сіздер үшін өнер көрсетеді. Кеш билеттері сатылымда жоқ. Coca-Cola, Fanta, Sprite сынды сүйікті сусындарыңыздың промо бөтелкелеріндегі алтын түстес қақпақтарының астынан кодты тауып, оны ресми сайтта немесе экстразон қосымшасына тіркеп, бал жинап, билетке айырбастай аласыз. Бұған қоса Review News бағдарламасының конкурсына қатысып, біз қойған сұраққа дұрыс әрі бірінші жауап беріп, Көк студия фестивалі Алматының қадірменді қонағы бола аласыздар. Сонымен сұрақ, мына жолдар Көк студия фестивалі Алматыда өнер көрсететін қай әншінің қай трегінен алынған? Сенсің керегі жаныма, берші өміріме мағына. Инстаграмдағы біздің ресми Review News парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауап жазып, белсендік танытқан көрермен жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік. Ал мен сіздермен қоштаспайым, келесі бағдарламада көріскенше деймін. Сау-саламат болыңыздар.